Судан тарыққан шаруалардың мәселесі шешілетін болды. Бұған дейін Түркістан облысы Отырар ауданының дихандары ала жаздай ағын судың азабын көріп келе жатқан жайында бірнеше рет айтқан болатынбыз. Ауданға арнайы барып шаруалармен кездескен Қазсушар республикалық кәсіпорының облыстық бөлімшесінің басшысы бұл мәселені түбегейлі шешетінін айтты. Дихандардың түйткілді мәселе қалай тарқатылады, тілшіміз Жандос Жұмабек айтып берсін. Тіршілік нәрінен тарығып, қораудың азы алдында тұрған мына дақылдарды біз осыдан бір ай бұрын таспалағанбыз. Ұзындығы 41 шақырым болатын Алтынбеков каналының бойында 4-5 елді мекен 13 мың гектар суғармалы жер бар. Жылда жаз ортасына қарай етектегі егіс алқаптарына су жетпей қалады. Шырылдаған шаруалар шырғалаңға түседі. Соның салдарынан 100 гектардан астам жүгері жоңышқа, бақша дақылдары жеміс бермейді. Еткен еңбек еш кетеді. Әбден ашынған ауыл тұрғындары бұл мәселені бірнеше мәрте көтерді. Судың тапшылығына байланысты егістің қорап жатқан рас. Осыдан кейін жауапты сала мамандары іле шала Қараспан су қоймасынан қосымша 9 текше метр су бөлдіргенімен етектегі ағайынға жеткенше жол жөнекей жырымдап ұрлайтындар көбейді. Ауданға арнайы келіп түйткілмен терең танысқан Қазсушар бөлімшесінің басшысына шаруалар өз ұсыныстарын айтты. Бізге мына жаңалдегі ақын жақта корабльді қосып берсе, одан бұрын Қызылдудағы су насос қойылған жер бар, сол жерде 5 насос қойып берсе, біз судан тапшылықтан көрмейміз. Өйткені жоғары жақтан табиғат бірде жауын жауады, бірде жаумайды, бірде қар болады, бірде қар болмайды. Ал анау Сырдариядан біз тартып аламыз. Халық мысалы бір гектарға 2 мың ішінде 4 мың ішінде суарған еккен егінін су алып ішкенге іштеңге жетпейді. Шаруалардың айтып отырғаны Алтынбеков каналындағы су бізге толық жетпейді. Сондықтан Сырдарияның бойына насос қойып берсе дейді. Себебі Алтынбеков каналы бірнеше жылдан бері тазаланбаған. Іші шөп шаламға толып су дұрыс ақпайды. Ал суға жауапты мамандар Алтынбеков каналын толық тазалаудан өткізіп бетондап береміз деп отыр. Сонда ағын су жол жөнекей сырап болмай діттеген жеріне еш кедергісіз жетеді. Қазір таңда 17 километрі бетондалған, қалған 24 километрі екі жобамыз бар бізде, құны 2,1 миллиард теңге құрайтын. Бас директорын қолдаумен енді жыл жоспарға кіргіземіз, республика бюджеттен қаражат сұрап. Сол кезде мынау судың пайдалану әсер коэффициенті жоғарылап, су өткізу қабілеті жоғарылайды. Қазір біз құр отырмай, өзіміздің техниканы жүгіндеп, қазір драглайн жұмыс істеп жатыр, механикалық тазалау жұмыстары 9 километрде жүреді. Оған дейін біз 6 километрді тазалап қойдық. Бүгінгі таңда Түркістан облысы бойынша 574 мың гектар суғармалы алқап бар. Қазсушардың облыстық бөлімшесі соның 313 мың гектарын ағын сумен қамтамасыз етеді. Биылғы суғару кезеңі күрделі өтті дейді мамандар. Жауын шашының аз болуына байланысты өзен көлдер мен су қоймаларынан келетін су мөлшері де 30% азайған. Дегенмен бүгінгі таңда өңірдегі суғару науқаны 95% аяқталды. Қазіргі таңда өңірде суғармалы жүйелерді қайта жаңғырту жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Жандос Жұмабек, Самат Нағашыбекұлы, хабар 24, Түркістан облысы.